Баршаңызға сәлем, қалайсыздар, құрметті оқырмандар. Бүгін сондай бір керемет бастама болып жатыр, қандай десеңіздер. Мен ойлана келе демей қойын, аяқ асты осындай бір подкаст жазамын, болашақта осындай адамдарға пайдалы боламын деген ниетте осындай бір күшті жоба бастап жатырмыз. Ол жобаның аты басқа ракурс. Неге басқа ракурс? Өйткені кино болсын, ол коммерческий роликтар болсын, ол видео шыққанын, әдемі видеоның шығуы ол артында жүрген, бэкстейджда жүрген адамдарға байланысты. Енді менің де мақсатым сол бэкстейджда жүрген адамдар, олар кімдер? Бізде осындай бір жоба, ютубтан қарап отырсам, ондай жоба ешкімде жоқ екен, әлі ешкім бастамаған. Бір қазақтың көзге көрінбей жүрген адамдарын шығаратын, немесе сол кісілермен бірге сұхбаттасатын деген сияқты. Енді бұл сұхбат, подкаст, бұл сондай бір еркін форматта болады. Сол үшін алда уақытта мені қолдайсыздар деген үміттемін. Өйткені сіздер мобилографсыздар ма, видеограф па, режиссер ба, продюсерсіз ба, оған қарамайды, бірақ сіздің салаңыздағы осындай бір керемет жоба бастап жатырмыз. Сол үшін бізде бүгін бірінші шығарылымның қонағы сразу еді. Бұрында айтатын еді ғой, бүйтіп кішкенеден бастасай деп, біз наоборот андай хай левелдан бірақ шықтық. Бірінші шығарылым андай новичоктардан емес, бірінші шығарылым ол уже хай левелдағы режді шақырдық. В общем, былайша айтқан кезде бұл кісі Найфада оқыған. Найфа дегеніміз Нью-Йорк фильм академи, сол жақта магистратураны оқып, сол жақта білім алған кісі. Осы кісімен енді жеке танимын, сіздерге де таныстырайын. Бүгін сондай керемет сұхбат болады. Қонақта Әсел. Әсел ханым, қош келдіңіз. Қалайсыз, жағдайыңыз қалай? Қош болдық, рахмет. Өзіңіз қалайсыздар? Жақсы, шүкір. Мен сізді бүгін айтпақшы келгеніңізге рахмет. Сондай шақырғаныңызға рахмет. Күшті бір сұхбаттасып, әңгімелесіп, осы жалпы бір пайдалы болсақ деген, Найфа жайлы сөйлессек. Бүгін енді 2 жыл магистратураны оқыдыңыз ба? Иә. Мәссаған. Бізде андай ғой, көбінесе Нью-Йорк фильм академияға баратын адамдар нені оқиды? Андай курстар оқиды. Я, подкурс бар, курс бар, андай 1 апталық, 2 апталық, 1 айлық, 3 айлық. Енді ол кезде білесіздер ғой, өздеріңіз барып, пока сен Америкада қыдырып үлгермейсің, қыдырып жүрген кезде уже 1 апта өтіп кетеді деген сияқты нәрселер. Сол үшін бұл кісі 1-2 апта ғана оқымаған. Бұл кісіден аларымыз көп негізі. Өйткені мен алдында былай ойлап отырмын да. Менен сіз жайлы бір кісіге айтып жатырмын ғой. Осындай қыз бар, Нью-Йорк фильм академияда оқыған, өйткен, беткен деп жатырмын ғой енді. 2 жыл магистратурасын оқыған деп айтады да. И ол оқығанмен андай біздің Қазақстандағы реждардан не айырмашылығы бар дейді. Мен айтамын да, қалай не айырмашылығы бар? Ол үйренді, сол жақта оқыды деймін ғой. И че сендер де соны істеп жатсыңдар ғой дейді да. Мен сол кезде бүйтіп ойландым да. Сен Қазақстанда 10 жыл осы сферада жүрген нәрсені Найфа 2 жылда бере алатын сияқты. Білім жағынан. Иә, білім жағынан. Потому что опытпен келеді ғой енді барлық нәрсе. Сіздерде сол қалай өтті в целом андай Найфада. Енді менің ойымда сіз былай оқыған сияқтысыз да. Найфада мен барған жоқпын. Андай полный ред, ари, қандай камера бар, бәрі тұрады. Қандай локация түсіргіңіз келеді, локациялар тұр, актерлар бар, продюсерлар бар, режиссерлар бар. Сен қай уақытта мұғалімдерден барасыңдар, прямой сұрайсың, мен андай істегім келіп жатыр, саған көмектеседі. Сондай деп ойлаймын да. Ал біздің Қазақстанда қалай болады? Сенде енді капитал жоқ басында, сен режиссерсің, бастадың, и каждый съемка сен үшін опыт қой, короче. Сабақ сен үшін. Ал сіздерде ол как коммерция емес, сіздерде ол больше сабақ. Андай да. Егер ол видео әдемі шықпай, результат дұрыс емес шықса да, сіздерге ол сабақ болып қалады. Ал бізде мына жақта ақшамен, немен рисковать етеміз. Потому что заказ алып аласың да, ол сенің бірінші заказың болуы мүмкін. И тут опа, осыны шайып тастамау керек, короче. И сол жерде сен мүмкін Аримен бірінші рет жұмыс істеп көресің, Редпен жұмыс істеп көресің. Өйткені бізде ондай оқу орны болмағандықтан, біз ондай оқу оқымағандықтан, каждый съемка біз үшін ондай не? Риск. Да. Сіз қалай ойлайсыз? Да, мен тоқта келсем, негізі андай ғой, адам деген университетке не үшін барады?
не ол әрине білім интернетте бар негізі, ютубта, университетте беретін саған білім ше, кино туралы любой саланы интернеттен тауып алуға болады ол нәрсені әртүрлі ресурстардан. Но универге сен барасың, өйткені сол салада 40 жыл бойы жұмыс істеген адам өзінің 40 жылдық опытын ол организовать етеді, сөйтіп бар самый согын, самый қаймағын жинап саған алдың алып кеп береді, и то есть не ғой, уақыт жағынан ұтасың шынымен, мен, например, найфада үйреткен нәрсені қазір уже оқып бітіргеннен кейін қараймын, 2 жыл бойы үйренген нәрсені мен бітіріп жатқан кезде ойладым, негізі мынаның барлығы интернетте бар ғой деп ше, бірақ оның барлығын мен өз былай методом пробы и ошибок дейді ғой, олай өзіме келуім үшін, наверное, 10 жыл емес, наверное, даже 20 жыл кетереді деп ойлаймын. В том плане, что вот это именно понимание кино, понимание киноязыка, то есть не только продакшн жағы, а тут же искусство есть, да? И оның барлығын түсіну үшін шынымен 20 жылдық білімді маған былай берді, өйткені Голливудта 40 жыл жұмыс жасаған өте жасы үлкен мықты адамдар сабақ берді бізде найфада. И мен өзімді андай сезінем шынымен. Не дейді? Победитель. Жоқ, андай жолым болып кетті деп. Өйткені бұл нәрсе бұйыратын адамдар бар, бермейтін адамдар бар, сондықтан шүкір етем. Бұйырғанына. Кеше футболға бардым да, футболда көріп жатырмын да, и Қазақстан футбол жайлы вообще тақырыпқа сай емес шығар, бірақ Қазақстан футболы всегда ұтылып жатады, короче. И бізде халықтан да бар, ой, сендер футбол ойнамай қойыңдар деген нәрсе бар ғой. Соны и футболды жақсы білетін досымнан сұраймын ғой, неге біз Қазақстан ұтыла береміз десек, оказывается, бізде академия жоқ екен. Футболдан академия жоқ екен. Бірақ академия бар, ол еще мемлекеттің академиясы емес, андай бір кісінің жеке соғып берген академиясы да, и сол академиядан Дастан Сатпаев деген жігіт шыққан. И ол қазір Челсидің құрамасында ойнайды. Бір академиядан бір бала шығып тұр да. А бізде қай жерде екен ол академия? Алматыда. Соны айтады да, егер бізде 10 академия болса, 10 Дастан шығатын еді дейді да. И 10 Дастан шыққан кезде оны біреу Манчестер Юнайтедта ойнауы мүмкін, біреу Челсида, біреу Реал Мадридта, біреу Барселонада деген сияқты ше. И ана баланың уровені күшті. Кеш футболда қарап отырсам, шынымен де уровені күшті. Оның 7 жастағы бала. И айтамын ғой, ана досым айтады да, қараш дейді, сен егер біздің Қазақстанда академия көп болса, біздің футбол дамитын еді дейді. Өзбекстанда 15 академия бар екен. Қырғызстанда да сондай 10 ба, 15 ба сондай шақты академия бар. Именно бізден сондай балалардың шықпауы, футболдың дамымауы академияның жоқтығы дейді ғой. Өйткені академияда, оказывается, ойнап жатқан кезде олар әртүрлі спортик деген сияқты үлкен шетелдік командамен ойнайды екен да. И олар анау вратармен 1-1 шығу деген кездердің бәрін, үлкен футболда болатын нәрсенің бәрін кішкентайынан бастап көріп өседі. Сол қорқынышпен қарама-қарсы өседі. Ал үлкен футболға келген кезде уже вратармен 1-1 келген кезде ол қорықпайды да, өйткені ол басынан өткізді. Ал біздікілер академия емес, енді футбол ойнап жатқандар, олар академияда оқыған жоқ қой. И оларда ондай ситуация болмаған дейді да, короче, үлкен. И соны мен айтамын да, значит, бізде де осындай тема бар ғой. Видео саласында, кино саласында біз жаңа айтып жатқан нәрсем осы ғой, найфаны оқып келу сен уақытында 10 жыл қысқартады да. Мысалы, мен 10 жыл осы сферада жүрмін да. Сіздер сол 10 жылды, 20 жылды, сіздер 2 жылда оқып тастай аласыздар. Курстың да темасы осы сияқты. Сен бар білгеніңді. Мысалы, сіз қазір қанша жыл оқыдыңыз? Осы сферада қанша жылсыз? Так, уже 4-ші жыл екен ғой. Мен өзімді новичок деп сезініп жүрсем, 4-ші жыл екен ғой уже. 4-ші жылда, сіз оны бәрін жинап 2 айда біреуге бере аласыз ғой. Новичокқа. Базовое понимание и направление беруге болады, конечно, да. Вот видите, сіз 4 жылыңызды қысқартасыз да, біреуге 2 айда үйретіп тастайсыз. Ана адам сіз сияқты, сіз болу үшін ол 4 жыл уақытын құртпайды да. Просто 2 айда сіз болып шығады. Сіз бар білгеніңізді 2 айда үйрете аласыз ғой. Ана картаны былай ашып бересің ғой, направлениені. Өзіңнің уже не қылған нәрселеріңді, қателіктеріңді қайталамасын дейсің, не қыласың да. Енді найфаға қазір ораламыз. Жалпы Қазақстан деппін ғой, жалпы бұл салаға қалай келдіңіз? Кино жағынан ма? Кино жағынан. Неге реж боламын деп шештіңіз? Енді бізде в основном жігіт қауымдар ғой, реж болады, үйтеді, бүйтеді. Сіз қалай режге көштіңіз? Мен 16 жасымда қазіргі білім инновация бұрынғы қазақ түрік лицейінде оқып жүрген кезімде айпадқа. Сіз лицейліксіз ба? Лицейлік.
кітаялщица да. Айпадқа ойнап бір нәрсе түсіріп жүретінбіз мен подругаларыммен, деген андай күшті кез. Иә. Ол кезде адамдарда айпад бар ғой. Иә. Жетсе сондай бай кісілер оққан ғой. Біз мектепте ондай болған жоқ, айпад алатын жағдай болған жоқ. Біз Nokia болды бізде. Жоқ, лицейде қарапайым қыздар оқиды. Сөйтіп ойнап түсіріп жүрген кезімізде нелер мұғалімдер біз интерактивный доскаға қойып қайта көре береміз еще өзіміздің видеоларымызды. Еще интерактивный доска болды сіздерде. Иә. Бізде тақта болды. Сосын мұғалімдер байқап қойды біздің түсіріп жүргенімізді. Сонымен мен осы жерде рахмет айтқым келеді. Бізде Нұралы Иманов деген ағайға негізі, және де сол кісінің әпкесіне Жанат Иманова деген. Өйткені сол екі мұғалім направление берді. Мен түсіріп жүргенімізді көріп. Қазақ тілінен беретін Жанат апай, ол кісі бізге специально әртүрлі тапсырма беретін түсіруге ше. Біздің түсіріп жүргенімізді көріп жүр ғой, чтобы біз түсіру үшін басқаларға да общий тапсырма беретін. Сөйтіп әртүрлі мектепшілік нәрселер ұйымдастыратын. Сонымен біз кішкентай нәрселерді түсіріп, одан кейін уже лицейдің ішінде бір нәрсе түсірдік. Солай сәл масштабымыз уровеніміз көтеріліп келе жатқан кезінде Нұралы ағай бір күн шақырып алып айтты, осындай международный проект болады, инфоматрикс деген, қатысыңдар деді. Қазақстан атынан именно осындай видео деген секциясы бар деді. Сонымен мен и Гаухар деген подругам екеуміз хорошо деп қатыстық, и біз вообще орын еш нәрсе күткен жоқпыз шынымен. Біз для себя қатыстық. Қызық. Иә, қызық. Андай бір кино түсіратсыздар ғой примерно. Иә, бір какой-то выгода іздеп емес, біз шынымен андай. Еще сол кезде бір қатысу ақшасы да қымбат болатын, андай біраз уақытты алатын. Біз сонымен андай не ғой, экзамендермен жағаласып жүріп түсіріп, ұйықтамай жүріп түсіріп, сонымен біз международныйдан орын алдық. Одан кейін еще бізге ентадан освобождение берді, так как мы международники, да, андай 140-тан 145 автоматически. Но это было просто как приятный бонус, типа біз ол үшін істеген жоқпыз. Сосын сол когда неден кейін келген кезімізде қайтып обратно поездкадан уже жарыстан қатысып келгеннен кейін мен ойландым, мен түсіндім, что осы нәрсе маған қатты ұнайтынын. Атмосферасы. Иә, өйткені мен өзім жазатын едім осы сценарийді. Мен негізі бұрыннан кішкентайымнан жазамын көп. Мен алдында сізге айтқан едім ғой, мен өзімді режиссер сезінбеймін, мен өзімді сторителлер сезінемін деп ше, да. То есть бір неважно в каком формате, неважно в каком жанре, да. То есть мен қалай болғанда да сторителлингпен айналыссам, мен өзімді жақсы сезінемін. Басы бар, аяғы бар, соңы бар. Иә, ол, например, проза болуы мүмкін, ол видео болуы мүмкін, ол білмеймін, любой нәрсе болуы мүмкін, да. Сонымен что вот это именно процесс сценарий жазу, да, жоқ жерден бір нәрсе ойлап табу, одан кейін оны шын өмірге алып келу, да, түсіру, не қылу, монтаждау, бүкіл процесс маған ұнап қалды, қатты ғашық болып қалдым мен, басым кетіп. Сосын сол кезде режиссер боламын деп шештім. Кішкім қолданған жоқ особо. Не бар онда дедің ба? Идейлер ше, идейлер не? Жоқ, енді қазақтар андай қатты көп естімеген ғой енді режиссер деген нәрсені. Иә, сонымен андай даже лицейде сұрайды ғой, енді біз жоғарғы класспыз ғой, 10-шы, 11-ші. Қайда тапсырасың, кім болайын деп жатсың деп. Сонымен мен андай режиссер десем, ағайлар бүйтіп қарайтын маған. Деші, енді көздерінде былай уже сенбей тұрған, көзінде оқылып тұрады да. И айтатын типа, ол режиссер деген көп оқу керек қой, білесің ба? Режиссер көбінесе еркектер болады ғой, білесің ба деген сияқты. Сосын мен айтатын, я білем, оқимын деп ше. Мен так-то көп кітап оқимын, ағай деп ше. Сонымен вот. И даже мен, в общем, қолдаған жоқ негізі особо ол кезде, қатты ешкім, былай жақын достарым ғана болмаса. Режиссер деген, бізде енді қазақтар онша түсіне бермейді, қазақ халқы именно әлде түсіне ма? Вот очень интересная мысль. Осы жерде айтып кетейінші. Вот недавно бізге Дәрежан Өмірбаев деген атақты режиссер кісі бар. Қазақстандағы ең атақты, ең үздік авторлық режиссердің бірі. Если көрермендер танымайтын, білмейтін болса, онда ол кісі неше түрлі, именно вот фестивальдар класса А, класса Б болып бөлінеді ғой. И, например, самый высший уровеньдағы фестивальдардан орын алып номинация алып жүрген кісі. Ол кісіні француздар өте қатты жақсы көреді. Ол кісінің киноларын апталығын жасап көрсетіп жатады ол жақта ше. Бізде андай қарапайым халық білмеуі мүмкін ол кісіні, бірақ режиссерлар барлығы біледі. Сол кісі маған недавно айтты да, вот қазақтардың режиссураны түсінбеуі туралы. Айтады да, бізде енді көшпенді халық болдық қой негізі, иә? Тарихымызға қарасақ, и біздің мәдениетімізде
визуальное искусство жоқ, именно вот архитектура, да, именно сурет салу, или вот это әдемілікке не қылу. Былай ойлап қарасаң, сурет, даже қазақтың ең алғашқы суретшісі Әбілхан Қастеев осыдан бір где-то бір 100 жыл бұрын ғана ма бірінші суреттерін салған. Получается, қазақтың ең алғашқы көркем суреті это 100 жыл болған. Вы вспомните, да, кімнің, например, Европада немесе әлемнің басқа жерлерінде олардың живопистің суреттің тарихы қаншалықты алысқа кетеді. 12-ші ғасыр, 10-ші ғасыр, 10-ші отырықшы халық болғаннан кейін олар дамыды. Визуальное искусство болған. Например, өзіңіз елестетіп көріңіз, да, андай мал бағып жүрген адам параққа отырып салама бір нәрсе. Салса айтатын шығар, мамасы басынан бір ұрып бар ана қойды не тамақтандыр деген сияқты. То есть андай да, вот этот визуальный нәрсе бізде қатты сол үшін дамымаған, бірақ қазақтар әрқашан өнерге жақын халық болған дейді да, в том плане, что, например, өнер алды қызыл тіл дейді ғой қазақтар. Ол кісі айтады, қазақтың тарихи тұрғыдан алғанда қазақтың өзінің прям өнері деп, ол кісі нені айтады, именно музыканы, музыкадан всегда біз, например, қайда көшіп жүрсек те домбырамен көшіп жүреміз, сал серілер аралап жүреді, или там суыр салмалық, ақындық, ақындық, шешендер, билер, например, сөзге жатып алған халық. Сол үшін ол кісі айтады да, именно музыка и тіл қазақтың өзінің өнері дейді да, бұрыннан келе жатқан. Ал вот режиссура, енді операторское искусство, фото, сурет, сурет, архитектура, енді барлығы бір не ғой, визуально. Олар қазақ үшін негізі өте сондай жаңа, қалай айтсам екен, өнер түрі деп айтсақ болады, қазақ үшін жаңа нәрсе ғой. Модерн. Вот. И сол мысль өте ұнап қалды маған. Негізі ол кісіге қосыламын. Өйткені не обязательно же бүкіл әлем отырықшылықпен айналысу керек деген нәрсе жоқ сияқты. Біздің көшпелі халық болғанымыздың бір хайыры бар да, біз үшін. Қазақтың, Алла Тағала бекерден бекер оларды көшіріп қойдымады ғой, біздің қазекеңдерді. Отырықшылықпен айналысқан Европаны олардың өзінің хайыры бар да, олар үшін. Біздің енді бұл жерде дамымай қалған деген отсталый деген сөзбен байланыстырмау керек сияқты. По факту дамымай қалған, бірақ ол сен әлемнен қалып кеттің деген сөз емес деймін ғой. Ол өзіне керекті салаларда дамыған сияқты қазақтар. Ал, например, көшпендіге керек емес моменттарда дамымаған. Өйткені керек емес қой. Бірақ дамымаған деген отстать етіп қалу деген емес қой. Түсінім бойынша. Сен айтқыңыз келіп отқан, просто қазір хейт кетіп қалмасын, екеуі отырып алып, не қазақтар жамандап отыр. Просто андай да, біз де если өзіміз жақтан қарайтын болсақ, көшпенді болып жүріп, мысалы біздің тіліміз, ақындық шешенмен, оларға да айта аламыз да, олар отырықшылық болғаннан кейін, олар көшіп қонбағаннан кейін, оларда өмірге деген бейімділік аз болған, оларда сол жағы дамымай қалған деп айта алмаймыз ғой. Соны айтып жатырмын да, ол біздің көшпенді болуымыз негізі біз үшін хайырлы, олардың отырықшылығымен айналысқанда өздері үшін хайырлы. Бірақ 21-ші ғасыр бүкіл мамандық бар кезде, мүмкін біз бір нәрселерді Европадан аламыз, бір мамандықтарды. Енді өткен ол қазір білім, енді Құранда айтады ғой, білім всегда адам үшін маңызды, адам білімге ұмтылу керек. И бізде жоқ нәрсені алып келу меніңше дұрыс сияқты. Біз кино арқылы осылай өзіміздің ойымызды, өзімізді керек затты, тәрбиені кино арқылы бере алсақ, оның несі жаман. Конечно, да. Ну, енді жалпы қазақта ғана емес, по всему миру кино өнері өте жас өнер ғой. Негізі, тарихы, бір 130 жылдан енді асты ғой тарихы, былай қарап тұрсаң. Сондықтан, өйткені мен алдында Америкада кезде, қайсеспесем, киноның 130 жылдығы сол кезде тойланып жатты. Неде, Голливудта. Андай прям кинотеатрларға барған кезде бүйтіп юбилей деп бүкіл барлығы не қылып тойлап сондай болды. Сондықтан ол өте жас өнер в целом, да. Жалпы қалай ойлайсыз? Как раз осы режиссура жайлы айтып жатырмық қой. Менде алдында күшті бір отырып алып, өзім самолетта ұшып келе жатып бір сұрақтар мазалады да мені. Сұрақтар мазалаған жоқ, бір осознание келді десем болады. Әлемді осы режиссерлар билеп отыр десем, ол қаншалықты дұрыс әңгіме? Қалай ойлайсыз? Режиссерлар билеп отыр, бүкіл адамдар. Сіздің қазір осындай деңгейге жетуіңізге бір какой-то бір режиссерлардың ықпалы бар. Менің де осылай адам болып қалыптасуыма бір какой-то режиссерлардың ықпалы бар. Мүмкін мен ойымда, мүмкін бір нәрсеге көз қарасымда. Қалай ойлайсыз? Мен келісесіз ба? Келісем негізі. Өйткені біз мысалға
кішкентай кезімізде немесе үлкейген кез, ересек кезімізде қараған болсын, кинолар көбінесе бізді не қылады ғой, как сказать, кодировать етеді ғой бізді, иә, и мысалға қалай айтсам екен, что круто, что не круто біз кинодан көреміз ғой, иә, мысалға кинодан былай кинодан көргенімізді істейміз ғой біз сознательно, подсознательно, иә, и кинодағыдай ойлаймыз сознательно, подсознательно. Кинода көрсетіліп жатқан нәрсе дұрыс деп ойлаймыз. Иә. Жоқ, енді бірақ ол андай нәрсе сияқты, блин, қалай айтсам екен, адамның фильтрына байланысты сияқты да. Фильтрі мықты адам қандай кино көрсе де өзінің несі арқылы көреді, сондай фильтр арқылы көреді деп ойлаймын. Өйткені оны қаншама былай енді пропагандистический кино көп қой, даже Голливудтың өзінде. Енді Голливудты еврейлер не қылып отыр ғой, былай открыто айтатын болсақ, иә, билеп отыр ғой. И мысалға көп мұсылмандар қараған кезде фильтрмен қарайды киноларды. Деп сенемін мен өз басым көбісі. Ал вот это, конечно, адамда фильтр болса. Иә, адамда фильтр болса, уровень осознанности ғой. Ал адамда фильтр болмай, былай шын жүректен сеніп бүйтіп ашық, как сказать, мына жерінде фильтрсіз былай қабылдай беретін болса, то это, конечно, сұмдық нәрселер жасауға болады киномен. Иә. И так та сұмдық нәрселер жасалып жатқан сияқты. Иә. Өйткені мен ойлаймын да, бүйтіп сол самолетта ұшып келе жатырмын да, бүйтіп ойланып келе жатырмын. Ойланып келе жатып айтам да, қазір в целом әлемді бір режиссерлар билеп отыр деп ойлаймын. Өйткені жаңа айтқандай бір нәрсеге менің ойымды бір какой-то демей қой, бір нәрсеге ойымды бір режиссер әйтеуір ықпалы бар да. Енді сосын жақында бір сөз естіп қалдым. Айтады, сен қазір балаңа тәрбие, бұрында айтайын, қазақтар баласына тәрбие бермесе, оны қоғам өзі дұрыстап алатын еді дейді. Егер сен балаңа тәрбие бермесең де, қоғамның тәрбиесі сен балаңды адам қылып шығаратын еді дейді. Ал қазір қоғам құртылған. Сен егер балаңа қазір сен өзің дұрыс тәрбие бермесең, қоғамың балаңды құртады дейді. Даже наоборот болатын сияқты, қазір сен балаңа тәрбие берсең де қоғам құртатын сияқты. Сол үшін деп айтады да, сен қазір балаңа 2x тәрбие беруің керек дейді да. Стержені мықты болу керек. Мысалға мен содан бүйтіп келдім. Біз GTA ойнап өстік. Бір боевиктарды папамызбен көріп өстік. Бірақ біз андай адамды өлтіру, зорлық, зомбылық дегендерге біз почему-то оң көзбен қараған жоқпыз ғой. Потому что біз көшеде бір ата әже айқайлап беретін, соларды уважать ететінбіз деген сияқты. Бір какой-то қоғамның біз үшін бір ықпалы бар да, ол нәрселер дұрыс қабылдауға. Ал қазір қоғам құртылды да, и сен кішкентай кезінде көріп өскен адамды атып кету, өлтіріп кету, именно андай көп қорқынышты новостилар оқысаң, әйтеуір мамасын өлтіріп тастады дейтін новостилар көпше, бала просто кинодан көрген істеп жатыр. И осы фильтр қалай пайда болады жалпы адамда? И ол айтамын да, режиссер болу негізі өте үлкен негізі жұмыс андай. Сен либо бір адамды көтересің, либо бір адамды түсіресің ғой, қоғамды құртып жіберуге болатын сияқты. И соны айтамын да, сіз қалай ойлайсыз бұл жайлы? Жоқ, андай ғой, біз негізі кинотеатрға барған кезде біз просто кино көруге бармаймыз ғой. Сен ол жерде 2 сағатқа ана режиссерға былайынша миыңды, бүкіл көзіңді, құлағыңды, бүкіл слухыңды, зрение, бүкіл нәрсеңді бересің ғой, 2 сағатқа бересің ана адамға ше. И он что хочет, может сделать с этим. Ол манипуляция жасауы мүмкін, иә? Андай шындықты дұрыс емес қылып көрсетуі мүмкін, иә? Мысалға, не еді ана Отель Мумбай ме еді? Бір кино бар еді ғой, который Отель Мумбай ме еді? Сондай террористтар. Террористтар. Отель Мумбай. Например, ол кинода енді такой білмеймін енді басқа адамдардың қалай қарағанын, просто мен сол киноны көрген кезде менде кішкене ішімде андай болды да, қорқыныш. Мына кинодан кейін мұсылмандарды бұдан бетер жек кетпейді ме екен деген сияқты. Ол үлкен проблема ғой реально мұсылмандарды. Мысалға мен өзім жақсы көретін бір фильм бар, Гай Ричидің «Переводчик» деген киносы бар. Көргенсіз ба? Жоқ. Сол «Переводчик» деген кино енді сол жақтарда, соғыс болатын жақтарда көрсетеді да, бірақ ішінде Гай Ричидің бір рет мешітті азанның даусын салмаған. Хоть сол районда отыр өзі. Именно мешіттердің ортасында отыр. Мұсылмандарды. Егер басқа режиссерлар, мен сол үшін режиссер ретінде Гай Ричиді қатты андай уважать етіп қалдым. Өйткені сондай бір ислами локацияны көрсете тұра, видеоның ішінде бүкіл фильм андай
терроризмға байланысты фильмдарда әйтеуір арасында бір кадр андай ғой, мешіт тұрады и алла деп андай дауыспен азан шақырылады. Сіз оған қарсы болып тұрсыз ба? Не нәрсе? Мен ойланып тұрмын ғой, неге азанның дауысын қоймаған деп. Наоборот, қойған жақсы болмайтын ба еді? Қоймаған жақсы ма? Жоқ, андай именно исламды терроризммен байланыстыру жағын айтамын. Типа анау район болады. Дұрыс емес ассоциация ма? Ассоциация ретінде анау террорист исламға, мешітке, азанның дауысына қатысы жоқ та, өйткені анау әбден біздің киноларды көріп азан дауысын естісең, адамдарды уже енді біз окей, біз мұсылманбыз да, бір азанның не екенін білеміз, мешітке барамыз деген сияқты. Ал басқа халық ше, типа дұрыс емес ассоциация кетеді ғой. Азан дауысын естиді, мешітті көреді да, и кино в целом атыс шабыс, қыру, жою, бомба. И сонымен исламиді бүйтіп жаман қылып көрсетеді. Соны айтамын ғой, Гай Ричидің маған ұнағаны сол кинода в целом айтпақшы көрсеңіздер болады, переводчиктен кинода, и бір азанның дауысы, бір ненің мешіттің несі жоқ. Кадры жоқ ше, андай бір ислами көмек істейтін. Режиссерлардың влияниесі туралы ше. Андай сияқты, вот это немножко замкнутый круг сияқты, да, в том плане, что режиссерлар ойлайды ғой, реальность влияет на их творчество деп ше, но а потом творчество влияет на реальность, да, осындай, то, что біз кинодан көрдік, біз өмірде не істейміз, или кинодан көрдік, біз өмірді қалай қабылдаймыз деген сияқты. И мынандай замкнутый круг болатын сияқты, да, немножко, да. Но мен почему-то в моменте ана нәрсені ойладым ше, вот этот андай режиссерлар бар ғой, которые сол күйі өмірде қандай болатынын білмей, басқа кинодан көргенін ғана жазатын ше, понимаете? То есть ол осындай мұсылмандар туралы жаман бұрынғы қалып кеткен дұрыс емес недегі повестка днядағы киноларды көріп өсет, иә. Ол мен жасыма келеді. Сосын киношколаға барады, өмірді көрмеген бірақ киношколаға барады. И такой пишет сценарий, и вот оның көрген жизнь это ж только через вот эти фильмы. И осы көрген нәрсесін бет андан-мұндан жұлып жазады, например, иә. И оны уже келесі поколение көреді, да. И сондай реальность бір жақта қалып кетуі мүмкін, да. И, кстати, вот сол үшін өте важно, чтобы біздің өзіміздің қазақтың режиссерлары шыққандығы. Во-первых. Во-вторых, именно қазақша сөйлейтін, қазақша ойлайтын режиссерлардың шыққандығы өте важно деп ойлаймын. Өйткені африкалық мынандай мақал бар, аудармасы: арыстан жазуды үйренбейінше тарих аңшыны сөзін сөйлейтін болады. Жақсы. И мынандай да, мысалға біздің қазақтардың өзін жақсы сөз екен, кәдімгідей андай қосылам. Қазақтарды әлем бойынша восприятиясы, даже қазақтардың өзіндік восприятиясы көбінесе через русскую линзу. Өйткені режиссерлар, операторлар орыс болды ғой. Негізі көп даже Қазақстанда түсірілген кинолардың түбін ақтаратын болсаң, операторлар көп андай ключевой адамдар, киноларда жұмыс істеген орыстар. Сол үшін кейбір даже СССРдің кезінде түсірілген кинолардан қазақша вайб сезінбейсің. Макс Мотор. Да, ностальгия сезінесің, но андай культурный код, аутентичность сезінбейсің. Қатты сезінесің, менің атым Қожада дейсіз ғой. Иә, менің атым Қожада, например. Сондай фильмдар бізге жетіспейді. Да, реально аутентичный, да. И просто андай да, бізге қазақтар, біз енді бодан болдық қой енді, біраз жыл қатты ұзақ болған жоқ тәуелсіздік алғанымызға. Сондықтан бізге өзіміздің историямызды өзіміз айтып бастауымыз керек, үйренуіміз керек, және оны көп айтуымыз керек. Өйткені осы уақытқа дейін, ғасырлар бойы, қазақтар басқа перспективадан айтылып келді да, басқа көзқарастан, POV-дан, point of view-дан айтылып келді да. И біз өзіміздің историямызды айтуымыз керек. И сол үшін, например, қазір негізі Найфаны бітіріп келе жатқан режиссерлар, операторлар, жалпы киношниктар көп қой. Оның көп болғандығын адамдар бір проблема ретінде көрмеу керек, менің ойымша. Өйткені біз әлі өзіміздің историямызды өзіміз жақтан, қазіргі реальностімізді болсын, бұрынғымызды болсын, болашаққа байланысты ойымызды болсын, өзіміздің point of view деген көзқарасымыздан айтып әлі толық біткен жоқпыз біз. Бізге ол нәрсе керек. Бастамадық та деп ойлаймын негізі. Иә. Еще мен тағы да неге именно қазақша сөйлейтін және қазақша ойлайтын деп айттым, өйткені мен Астанаға недавно көшіп келдім. Еще қазақша, шала қазақша сөйлейді деп, еще қазақ туралы бір нәрсе айтып отыр деймін, қазір маған хейт кететін шығар. Вот не понимаю этих людей, деп осознаешь. Таза орысшаға көшіп кеткен. Мен мысалы бір жыл бұрын көшіп келдім Астанаға, бұған дейін Астанада тұрмағам. Өзім Алматыда оқыдым, өзім Шымкенттенмін, иә. Шымкенттенсіз ба? Мен Шымкенттенмін, иә. Және мысалы осы Астанаға көшіп келгеннен кейін мен Алматыда, Шымкентте ондай нәрсе байқамаппын, бірақ бізде Астанада мүлдем
қазақша сөйлемейтін бірде бір ауыз сөз және қазақша мәселе сөйлемегенде ғана емес қой, қазақша сөйлемейтін адам сол нәрсенің салдары ретінде как последствие қазақша ойлай алмайды негізі. Сөздің шын керек. И қазақша ойлау деген, қазақ ретінде ойлау деген ол өте тонкий нәрсе. Көп адам түсінбейді оны ше, ойлайды мен типа патриотпын ғой, мен орысша сөйлесемін деген сияқты ше. Просто андай да, мен мама папама есімде звондап айттым, мен қазақтардың арасында жүрген жоқпын деп. Сосын сен жұмысыңдағылардың достарың астананың бәрі қазақтар емес па дейді да. Сосын мен айтам, мам, помните деймін, кішкентайымда андай болатын еді деймін да, конфет бар ғой, ашасында конфетті, фантикін ашасында, ішінде басқа, сырты басқа, ана біреу жемегенде салып кете саған ғой. Тура сондай сияқты да, ана түрі көзі сықси, қазақ, шашы қара да, но ішін ашсаң, іші орыс ше. Андай да, конфеттің іші басқа, понимаете? И мен сондай болды да, и мен папама айтам, мам, может, по документу қазақ деп жазылу тұрған шығар, мен қазақтардың арасында жүрген жоқпын деймін ғой. Мен үйге қайтқым кеп жатыр деп жылап звондайтын, андай алғашқы жарты жылда ғой. Айналамдағы адамдар шынымен андай мүлдем қазақша ойлаудан жұрдай еді ше. Сол мен Астанаға келіп түсінгенім, бізге қазақша сөйлейтін ғана емес, қазақша ойлайтын және дұрыс ойлайтын мүмкін қазақ режиссерлар керек бізге. Қышала қазақ болса да, ойы қазақша дейсіз ғой. Өйткені қазақтың тәрбиесі ол белгілі ғой. Біздің ата әжелеріміздің көріп өскен тәрбие ол андай да, мұсылманшылдық бар, оның ішінде адамның ақысын жемеу, кірмеу, ұрламау, не істемеу деген нәрсенің бәрі кіріп кетеді ғой жақта. Соны біліп өскен бала режиссер болса, әлде қарай жақсы болушы еді, чем деп ұрсақсыз қой, чем мынандай орыстың тәрбиесін көріп өскен адамның режиссер болуына деген мысалды айтасыз ба? Андай жағынан да, құндылық жағынан. Құндылық жағынан және қазақша идентиканы жоғалту жағынан. Өйткені мен шынымен мынандай болды, менің шетелдік достарым, мен осы проблеманы көп көтеремін да, Америкада кезімде де көп көтеретінмін, айтатын бізде вот қазақ тілі жоғалып бара жатыр, бізде қазақша сөйлейтін қазақтар аз, бізде қазақша сөйлейтін қазақтар, во-первых, Қазақстанда дискриминироваться етіледі, ол үлкен проблема деп сол нәрсені тек көп көтеретін, ол жақта обсуждение болады. И сол кезде маған айтатын шетелдік достарым, қазақ тілі жоғалып кетті дейік. Сонда бір үлкен проблема ма? Сол үшін әлем бір нәрсе шынымен бір какой-то проблема болады деп ойлайсың ба? Сендер сол адамдар болып арға жалғастырып өмір сүре бересіңдер ғой дейді. Мен айтамын да, жоқ, мен тілім кетсе, мен идентикам кетеді деймін ғой. Сөйтсем айтады, жоқ, ол ондай емес, мысалға тілі кетіп, бірақ идентикасы қалған қаншама ел бар деген сияқты сөйтіп айтып жатыр да, бірақ мен ол нәрсемен келіспеймін, өйткені құндылығың кетеді, тілің кетсе. Өйткені тілден діл шығады ғой. Діл деген это менталитет, то есть бүкіл понятияң, то есть ол жерде уже совокупность кетеді бүкіл нәрсенің. Сенің андай религияң бар, тілің бар, бұрыннан келе жатқан тарихың бар, андай фольклор, ауыз әдебиетің бар, басқаң бар, көп, бүкіл вот это все в совокупности, это сенің ділің, и сол нәрсе кетеді да полностью. И сен уже, как сказать, сен уже сәл басқа адам боласың шынымен. И мен ол нәрсе жоғалғанын қаламаймын. Сондықтан мен түсіндіре алмайтынмын соге. Олар айтатын, мен проблема көрмеймін в этом. Сен тілің жоғалса жоғала берсін, и что дейді? Сосын айтамын, маған ничего емес деймін ғой. Сіз айтқыңыз келіп тұрған ойды толықтай түсініп тұрмын. Өйткені мен де осы идеяға негізі замын. И сол айтқым келіп жатқан нәрсе, Қазақстаннан қазақ режиссерларының көп шығуына біз мұқтажбыз. Егер көп шығатын болса, сол и біз әлемді өзгерте аламыз. Содан ой келген ғой, егер біз қазақтан қазақи құндылықпен ойлай алатын, тәрбие бере алатын режиссерлар көбейсе, біз әлемді өзгерте аламыз. Бірінші Қазақстанды өзгертеміз, біздің киноларымыз атып Голливудтардан шығып жатса, әлемді өзгерте аламыз деген сияқты. Өйткені какой-то жақсы влияние. Бір влиять ете аламыз да, сол үшін сол ойдан келем да, режиссерлар әлемді билеп отыр деген нәрсе келеді. Значит, масштабына қарасаң ба влияние. Өткен бір кино Марвелдың DC-дің несін көрдің? Аквамен. Енді целым Марвел DC дейтін нәрсені білесіз ғой, енді қай жақтан алатын ойдың бәрінше. Айтам да, оны көріп отқан адам біреуге шынымен де андай ладно, DC-ді қойшы, DC-де бір киноны айтайын, қысқаша айтып кетейін. Ана кісі бір нәрсе тауып алады, тас па бір нәрсе тауып алады, и сол тас адамдардың тілегін орындайтын тас болады.
и сен сол адамға келіп бір нәрсе айтсаң, маған ат бер десең, саған дәл жанынан ат шығарып береді. Маған үй берсең, үй береді деген сияқты. Енді получается, ана кинода құдайдың рөлін ойнайды ана кісі. Бірақ оны енді мұсылман емес адамдар оны басқаша көзбен көріп жатыр да, енді точно андай. Оны бір фантастика ретінде көріп жатыр, бір нәрсе қылып көріп жатыр. И қарасам, ана кісі адамдардың дұғасын қабыл етіп жатқан кісі ғой енді. Типа құдайдың орнында да ол кісі. Сөйтіп ананың тілегін орындайды, мынаның тілегін орындайды, сөйтеді бір күні бүкіл әлемдегі камералардың бәрін прямой эфирге қосады ғой. Оның ішінде бүкіл Америка, Индия, Қытай бәрі. Соны тұрады да прямой эфирге шығады да. Дәл қазір маған қарап тұрып, тілек тілеңдер дейді ғой. И бәрі тұрады да тілек тілейді ғой. Сол кезде ана орындайды бүкіл тілекті. И әлем хаос болады. Көшеде понилар ұшып жүреді. Машинадан самолет ұшып келе жатады да, үй пайда болады. Қандай кинода дедіңіз? Атын қалдым. Бір DC-дікі походу. Мен тауып сізге айтам. Сол кезде менің түсінгенім бұл жерде. Түсінгенім, енді мен мұсылман болғаннан кейін андай да ойым. Фильтрмен қарайсыз. Фильтрмен қарадым да. Менің ойым жеткен фильтр сол. Мен қарап жатырмын, бұны көріп атқан мұсылман емес, ондай фильтр жоқ адамдар қалай қабылдап жатыр екен деймін да. И мен қабылдап жатырмын, Құдайдың бар екені, және ол тұғамызды қабыл етуі, және бұл кино маған Құдайдың құдіреттілігін көрсетті. Біздің де шынымен де каждый секунд дұғамыз қабыл болып жатыр ғой. Бүкіл әлемнің дұғасы қабыл болып жатыр ғой, негізі Алла тағала қабыл етіп жатыр да. Ондай хаос жоқ. Машина тілейсің, машина бар да сенде, бірақ ол сенің машина сенде пайда болуы бір нені табиғаттың бір тепе-теңдігін бұзған жоқ. Біреулер мысалы тасаттық жасап жаңбыр тілеп жатыр да. Ол жерге дұға қабыл болып жаңбыр болып жатыр, бірақ ол бір климаттың өзгеруіне әкеліп жатқан жоқ. Андайда бір баланс бар, тепе-теңдік бар. Алла тағаланың шеберлігіне осы жерде мен көзім жетті ше. Кино маған соны түсіндірді. И айтам да, мен емес, басқа біреу бұны көріп жатыр ғой, енді қанша халық ол DC-дікі. Қауіпті ғой, бұндай нәрселерді көрсету негізі фильтрі жоқ адамға, иә? Иә, соны айтам ғой, сондай кинолар өте көп. Қазір кинолар көріп жатқан, даже мен DC-дан Акваменді көріп отырмын да. Акваменнен судың астындағы пері деп айтады ғой, русалка болсын, нелер болсын, соның астында әлем, енді судың асты әлі 100% зерттелген жоқ, оны даже 5% зерттелген жоқ деп ойлаймын. Иә, сөйтіп айтады. Оның астында не бар екенін Құдай білсін, не бар екенін. Бірақ Аквамен арқылы ең соңында частында, Аквамен частында бүйтіп тығып жіберді ғой. Аквамен тұрады. Енді ол кино, Акваменнің киносы бойынша білесіз ғой, жердегі адамдар мен судағы адамдар соғысады. Иә. Негізі бүйтіп, аналар бүйтіп жатыр, соғысады да. Бірақ сол киносында уже үшінші часть па, соңғы шыққаны ең соңында Аквамен бүйтіп құрлыққа шығады да, артында кәдімгі анау судағы тұратын акулалар ұшып тұрады, короче, бүйтіп ше. Енді ол жақта фантазияға байланысты ғой. Құрлыққа шығады да, екеуі достық қарым-қатынас орнатады. Біз құрлықтармен судың астындағылар доспыз, осыдан ары қарай дос боламыз. Ол жақта мен не түсіндім? Жалпы андай айтады да, бізде қазақтар сөз бар ғой, кешке суға барма, кешке суға түспе, судың жағасында жүрме деген сияқты нәрселер бар ғой. Неге? Өйткені менің білуімше жын шайтандар сол суда болады екен. Иә, жоқ, ол нәрсе религия бойынша да сондай бір нәрселер бар. Иә, сондай бір нәрсе бар да. И тұрады да, ана оймен олар, егер ертең судан, енді білмеймін не болатын болашақта, егер судан сондай бір перілер шығып жатса, ол сенің досың деген. Сондай мысль қалып келіп тұр ғой. И маған сондай ой келеді. Мен айтамын да, ё-моё, сонда бұлар не үйретіп жатыр деп жатырмын ғой. Енді ақыр заманның кезінде не болатынын білмейсің ғой. Типа ол судан шыға ма, ол қайдан шығатын, қандай неше түрлі жануарлар, жәндіктер, судың ішіндегі бір нәрселер шықса, кино соны үйретіп жатыр да, ол сенің достарың. Біз судың астындағылармен судың үстіндегілер, біз всегда дос болғанбыз, оларды сен нормально қабылдауың керек деген нені үйретіп жатыр, короче. И мен бүйтіп қарап отырмын ғой. И бәрі шапалақ ұрып жатыр да, кинотеатрда бәрі деп ше, оларға бір простой бір нәрсе болып жатыр ғой. Мен ана жерде шапалақ ұру түгіл бүйтіп думка кіріп кеттім, короче. Деп жандай бір. Сондай бір фильтрмен өткіздім деген ғой. Жаңа айтады, Голливудтың нелерін, киноларын бай фильтрсіз көру қауіпті негізі. Өйткені олардың өзінің повестка днясы бар ғой, который сол бойынша жұмыс істейді ғой олар. Адженда деп айтады ағылшынша. Это андай политика ғой негізі оған. Жай оған қарай қатты кірмей қойып. В целом айтқым келген нәрсе, балаңызға кино бір нәрсе көрсетіп жатсаңыз, қойды ол енді супергеройлар ғой, былайынша айтқанда не деп айтасың, ол жоқ деп ойлайсың ғой. На самом деле ол
Құранда да жазылған нәрселер көп көремін негізі. Marvel болсын, DC болсын. Андай соны фантастика қылып көрсетеді да, көрген адам мен фантастика дейді, а на самом деле ол болашақта мүмкін болатын жағдайлар. Дайындап жатқан болуы мүмкін. Дайындап жатуы мүмкін. Сол үшін балаңызға бір нәрсе көрсеткен кезде онда соны абайлау керек қоғамда. Мен сұрақ қояйыншы сізге. Кино режиссурасы емес, негізі сіз вот коммерческий режиссерсіз ғой. Сол туралы негізі соған қалай келдіңіз? Өйткені мне кажется, сіздің енді өзіңіздің подписчиктеріңіз по-любому біледі ғой сіздің историяңызды, бірақ вдруг олардың қастарында сізді танымайтын адамдар отыратын шығар. Сондықтан кішкене айтып кетсеңіз. Негізі коммерцияда ондай нәрсе жоқ негізі қатты. Коммерцияда сен просто заказчиктің айтқанын орындайсың, болды ғой. Оларға көріп тұрған заказын. Жоқ, сіз негізі жалпы қалай келдіңіз деймін да? Жалпы келу жағы ма? Келу жағы болса, мен мобилограф болғам. Жалпы мен кішкентай кезімде біздің үйде папамның GVC камералары болатын, мен папам той түсіретін. GVC деген, который VHS, иә? Иә. Сондай камералар сыммен түсіретін. Папам той түсірген. Мен кішкентай кезімнен бастап үйде сондай бір камералар көріп өскем. Камераға жақын болғам. Кейін уже андай бүйтіп влог түсіретін америкалықтар киноларында влог түсіреді ғой. Бүйтіп ашып GVC ғой тоже ол. Сондай камера алып берген. Мен сол кезде ағам екеуміз бесік той, туысқандардың тойын түсіріп беретінбіз. Ол кезде переходтар 3-1 болып шығатын, звезды бүйтіп шығатын переходтар мен монтаж істеп. Сонымен видео істеп беріп жүретінбіз. Сол кезде мен, наверное, қызыққам. Кейін сөйтіп мен мектеп оқыдым, уже переходной возраст, үйтесің, уже универге түстім, бірақ всегда мен универге жақын болғам. И мен биші болғам деші. Да. Менің университеттік өмірім бимен өткен. Тоже біз Кореядан, біз Польшадан барып, Европада бірінші орын бас жүлде алып, команда болған, тойларда билейтінбіз. В общем, менің өмірім творчествоға көп жақын болды. И сөйт келем да, бізді бишілерді видео түсіреді ғой, енді біз андай тойға шыққанымызды болсын, біз инстаграмды жүргізгенге бізді түсіреді, бірақ почему-то маған бір ұнамайтын ғой кісілердің түсіргендері. Бір какой-то айтамын, шамалы астыдан алса, андай айта алмай тұрмын ше, анаған енді білімім жоқ ол жайлы, бірақ видеоны өзім көріп тұрмын. Сезесіз. Ішімде сезіп тұр. Неужели сен мені астыдан ала алмайсың? Бүйтіп андай кадрлар ұнамай тұрады ғой маған. Соны айтам, шамалы астыдан алшы, брат, көрсетеді ғой былай, брат, енді чуть-чуть астыдан, еще оң жақтан бүйтіп алсаң деймін дос. И кадрлар маған ұнай бастайды, өзім айтқан кезде. Мен бірақ өзі видеоға тым қатысым жоқ, вообще білмеймін ол кім болатынды. Сөйтіп ағам маған айтпақшы, iPhone X шыққан кез, 10 шыққан кез, соны алып берді. Соны алған кезде мен жаңа видео достарым айтады ғой, 4К-ға түсіреді, ма дейді. 4К-сы не, дым білмеймін. Сөйтіп мен Шанхайға кетем, мен оқыған мамандығым бойынша Шанхайға кетем, Шанхайда бір қызбен танысам. Енді бір ай қызым болады деп. Бір ай жүріп, ол қыз фотограф, Москваның қызы, орыс қыз. Мына Қырғызстандар бағанан ислам туралы айтып отқан еді мына бала. Ол кезде деп ше. Әлі хидаятқа келмеген кез ғой. Жахилия кезі деп ше. Сол фотограф қыз болады. Фотограф қызбен енді біз бір ай курста жүрдік. Сол курста видеолар түсірдік, фотолар түсірдік та, и сол қызбен көп уақыт бірге болғаннан кейін мен видеоға еще қатты желанием ашылды. Ол қыздың камерасы бар деген сияқты. Сөйтіп келгеннен кейін мен түсіндім, и мен қасымдағы бишілерге айттым, давай мен саған видео түсіріп берейін. Өзімнің немдегі, ойымдағы. И монтаж сол кезден бастап үйренемін, короче. Ол кезде киностудия деген нәрсемен монтаж жасаймын, еще анау компьютердағы ше. Мувмейкермен, короче, сөйтіп. Жоқ, ол нормально жасайтын. Мен де жасағам, кино жасағам десеңші. Ол кезде иншот, видеолип, капкат деген нәрсе жоқ ол кезде, ең басталған кезде. Сөйтіп мен сөйтіп опыт кетті, Қыранмен таныстым, Қыранмен бірге партнер болдық, 4 жыл жұмыс істедік. Сразу Қыран, как классно, да? Сразу Қыранға кетті. Мен видеоларымды, фотоларымды инстаграмға салатым ғой, Қыранды белгілеп. Ол көрді да командасына шақырды. И командасына шақырды. Еще менде рабочий схема ма? Онда көріп жатқан адамдар өздері түсіріп сізді белгілесін ба? Сөйтіп сіздің командаңызға келетіндей. Жақсы түсіре алатын адамдарды біз жақсы монтажер всегда керек бізге. И сөйт мен осы видеоға келем. Видеодан кейін не болады? Енді режиссураға қалай келдім ғой. Мен Қыранмен жүріп көп нәрсе үйрендім. Біз Лексустың съемкасына Италияға 2 рет бардық.
эсгоны түсірдік қыранмен бірге. Қыранмен көп съемкаларды бірге шығамыз. И ол как режиссер ретінде шығады, біз оператормыз, біз монтажермыз деген сияқты ғой. Сосын барып қыранмен жүріп көп нәрселер үйреніп, как режиссер ретінде ол шығатын. Біз оператормыз, біз командасымыз ғой, енді біз түсіреміз, біз монтаждаймыз деген сияқты. И уже қыран мен мобилов болып андай болады. Келем да тірелем. Дальше маған бір нәрсе өсу керек. Ал қыран уже режиссер ол өзі андай сол саладан кеткен кісі ғой, енді ол патологын қойған кісі. Ал мен тут енді өсіп келе жатқан баламын. Мобилов болып болдым, 4 жыл жұмыс істедім, курстарды бердік. Маған дальше бір жаққа өсу керек. Не істеймін. Демей айтамын, все, мен өзіме ұнайды бұл сала, и мен режиссер боламын. И режиссер, продюсер боламын деп. И өзімді сондай қырынан таныдым. Ол айтпақшы осы жерде күшті бір маңызды нәрсе айтқым келіп тұр. Бұл кім, мен қалай бұл салаға келдім, когда мен өз-өзімді таныған кезде келдім. Түсіндіңіз ба? То есть. Бағана сіздің айтқан сияқты. Мен сценарист болдым, мен жазатын ұнайтын, біз айпадқа видео түсіріп жүрдік, сөйт барып, мен осы салаға режиссер болып келдім дедіңіз ғой. Кім не десе де, сен қолынан келмейді десе де, сіз өзіңізге ұнайтын нәрсені таптыңыз да. Ұнайтын нәрсені таптыңыз, өйткені сіз өз-өзіңізді таныдыңыз. Солай мен өз-өзімді таныдым, өзім бойымда таланттарды байқадым. И өзіммен жұмыс жасаған кезде маған не ұнайтынын байқадым. Егер мен универді бітіре салып, бұл салаға кірмесем, мобилография кірмесем, режиссерін оқымасам, өз-өзімен жұмыс жасамасам, мен бір офисқа кіріп алатын едім да, мамандығым бойынша. И ол нәрсе маған ешқашан бір кайф бермеуші еді. Мен тек ақша үшін жұмыс істей беретін едім. Мен галап тапсырам, бұл салаға келудің алдында галап тапсырам. Сол кезде ма? Галап тапсырам, галаптың сборын алам. Сенің бойында андай, енді галап бұл сенің талантын полный көрсетті деп айтамаймын, соған полный сену керек деп айтпаймын. Ол өзгеріп тұрады еще. Еще өзгеріп тұрады. Мен почему-то соны андай қабылдадым, көрдім. Еще адамдар көп нәрсе айтады. Сен андайсың, сен андайсың деген нәрселер бар ғой. Көмектеседі негізі өз-өзін тануға. И олардың ішінде бірінші ата-анаң. И маған айтады, сен осы біздің бала адамдармен тез тіл табысады деген сияқты әңгімелер сенің коммуникацияңның бар екенін білдіреді. И мен отырып тек қандай ойға шомыламын ғой. Мен кіммін дегенге. Так, менде мамам осылай айтады, папам осылай айтады. Ол осындай балалармен күшті отношения ұстайды. Ана қыздармен тез сөйлесіп кетеді. Бүйтеді. Значит, менде коммуникация бар. И тағы да осылай мен өзімнің бойымда таланттарды байқай бастаймын. И галап тапсырамын, и сол нәрселер шығады. И мен галапты қараймын да, и менің нағыз болу керек адам продюсер деген сияқты ғой. Типа продюсердің бойында болатын қасиеттер менің бойымда болды. И как режиссер мен типа өзімнің еще таланттарым ішінде мен біреуге андай бір нәрсе выступать еткенді, менің айтқанымды тыңдағанды маған больше ұнайды. Значит, ол да режиссерға келеді да, сенің ойыңды бетіп бере аласың да біреуге бетіп. Айтып бере аласың. Адамдар көндіре аласың. Лидер болу аласың. Лидер болу. И сол мен сол нелерді қарадым да, бүкіл таланттарымды қарадым да, и маған кім болуға болады деп қарадым. И когда мен осы адам болдым, и бұл жұмыс маған оңай келіп жатыр. Сіздің айтқаныңыз ана нәрсеге келетін сияқты, айтады ғой былай, дорога появляется под ногами идущего деп ше. Получается, сіз бір орында отырмадыңыз ғой, сіз жасап жүрдіңіз, хоть андай артынан бір үлкен бір смысл көрмесеңіз де ұнайтын нәрсені, билеуді жасап жүрдіңіз, видео түсірдіңіз, не қылдыңыз деген сияқты, ары қарай сонымен былай снежный эффект, снежный ком сияқты бүйтіп ары қарай да. Поэтому андай сияқты очень важно не стоять на месте, өйткені қимылсыз тұрған тастың астынан су өтпейді ғой. Сондықтан маленький шаг жасайсың, и соның астынан жол сөйтіп барып пайда болады сияқты. Просто сол даму үсті ғой. Всегда сен бір нәрсені чектетіп жүресің, и сен өз-өзің тауып аласың. И бұл нәрсе негізі ата-ана важно деп ойлаймын бұл ситуацияда, потому что ата-ана балаға бағдар беретін кісі. Бізде просто андай тема бар ғой, менің балам бастық болады дейтінше. Қазақстанда 20 миллион бастық болатын сияқты ма? Мен балам бастық дейді, потому что ол кісілердің болғысы келетін адам, болғысы келген кісілер сол бастық болуы мүмкін, немесе олар енді бұл жерде үлкен тәрбие жатыр негізі ше, бүйтіп айтатын болсаң, мен ертең баламды өйтіп айтпайтын сияқтымын, сен бастық бол, сен андай бол деп ше. Мен баламны оның бойында таланттарына қарай өсіргім келеді. Ол неге жақын? Мысалы мен өзімді осылай танымасам, режиссер болмасам, мен қазір бір
министрлікке кіріп алдым деңізші, осындай ойымдағы таланттарыммен өзімді министрлікке кіріп аламын, азанда сағат 7-те сабаққа барамын да, сабаққа деп жұмысқа барамын да, 6-та қайтатын адаммын. Бір офиста отырып алып бүйтіп, мен министерствоға да Қазақстанға да дым пайда тимейді. Типа мен дым пайда әкеле алмаймын. Менің жұмысым әрі бері коммуникацияда. Маған доғырды бер жеріп, мен айтамын да, солай адамға қарау керек сияқты, сен бойында қандай талант бар, сонымен жұмсалу керексің да, короче. И сен солай ғана біреуге пайдалы бола аласың. Ал мен режиссерлықты таңдадым, потому что продюсер режиссерлықты таңдадым, сол бойымдағы таланттарға қарап, и болашақта мен Қазақстанға осылай көмектесе аламын. Может кино түсіріп, может бір нәрсе, может бір заказдар тартатын шығарым шетелдік Қазақстанға, бір туризмға байланысты бір нәрселер тартатын шығарым. Мен осылай ғана көмектесе аламын да, айналамда адамға. Конечно, да. Ол даже коммерцияда қазірдің өзінде сіз шетелдік нелер рекламалар түсіріп жатсыздар ғой, ол шетелден бір хоть какой-то доллардың ішке кіруі, это біздің жалпы ішкі өнімді арттырады ғой, ол экономиканы көтереді негізі. Еще бір приколы, сен сол шетелдіктер адамдарға Қазақстанды таныстырып жүресің ғой секілді. Сен амбассадорсың Қазақстанның, и олар білмейді Қазақстан жайлы, и сен айтасың. И соңғы біз декабрьде видео түсірген кезде Икситқа Қытайда, сол Қытайдың адамдары бренд амбассадорлар айтып жатыр да. Бренд менеджер деген бренд менеджерлар айтып жатыр. Енді былайынша қараған кезде бір өзімді мақтаған сияқты оқыламын қазір мына жерде, бірақ олай емес, мақтанудан Құдай сақтасын. Андай айтады да, енді Қытайда қанша миллиард адам бар, Саудида қанша миллион адам бар. Бірақ Саудидағы Қытай компаниясын түсіру үшін Қазақстаннан бізді алдыртып жатыр. И мен айтамын да, неге біз деп айтадым оларға. Сөйтсек, қазақтар андай болып келеді. В целом қазақтарға не беріп жатыр? Характеристика беріп жатыр. Енді біз жұмыс істеп келе жатырмыз уже бір жылдай. Соны айтады да, сендермен жұмыс істеген бізге комфортно, потому что қазақтардың ойлау қабілеті андай. Біз мысалға бір идеяны қорған кезде де, презентация жасаған кезде де андай, мындай деп қорғаймыз ғой, енді бір өзіміздің немізді қосамыз ғой. Соны айтады да, сендермен жұмыс істеу андай бір қазақтың, в общем, қазақтарды үйретіп жатыр, қазақтардың кім екенін оларға көрсетіп жатыр. Сендер өте смартсыңдар деп тұрып андай айтады да, бүйтіп, сендердің ойлау қабілеттерің андай төртбұрышты емес дейді да, бір рамканың ішінде емессіңдер дейді. Енді Қытай халқы етақта бір рамкада жүрген халық қой негізі былай. Коммунистический. Оларда бір рамка бар, содан шықпау керек деген сияқты. Ал бізде сондай свободаның. И солай айтқан кезде шынымен де қазаққа бәтеу бір көмегін тиіп жатқан сезінесің. Когда шетелдік адамдар саған сол нәрсені тұтқанда. Хотя тупо олар бізге Алматыға, Астанаға қонақ болып келген өзі андай ғой, күшті сезім, потому что олар Қазақстанды көргісі келіп турист болып келеді. Біздің араб достарымыз бар да, Қазақстанға келіп, қазақтың банясын көрсетіп жатыр, атта шабуын көрсетіп жатыр, осылай. И достарың шетелдік болған кезде сол кайф. Мысалы, сіз оны менен жақсырақ білесіз. Өткен сіз 2 жыл Нью-Йоркта оқыдыңыз, и мен ойлаймын, сіз точно Шымкентті оларға үйреттіңіз, қандай халық екенін, андай халық деп қандай қала екенін точно көрсеттіңіз, туын хотя бы көрсеттіңіз деп ойлаймын. Мен достарым барлығы біледі, что Қазақстанның оңтүстігінде көбінесе андай традиционный более религияны көбірек ұстанатын, қазақша сәл көбірек сөйлейтін адамдар тұратындығын, ал солтүстік сәл орысшалау деп солай. Бірақ, кстати, мен көп көрдім, негізі солтүстіктің ауылдық жерлерінде таза қазақша сөйлескен. Сондықтан мен кешірім өтінемін. Дұрыс емес образ қалыптастырып келдім деп па? Жоқ, қазақ үшін деймін ғой, жалпы Қазақстанды таныту үшін деймін, бір какой-то бір нәрсе болатыр да. Конечно, да. Жоқ, негізі Найфада қазақтардың репутациясы мықты. В том плане, что, например, маған мұғалімдерім айтатын, профессорларым, менің қазақ студенттерім барлығы өте ответственно болған. Я не помню, чтобы они меня подводили. Я не помню, чтобы олар там өтірік айтып жүргендерін или какой-то скандал жасап жүргендерін деп ше. Ол еще айтатындай, олар өте жауапты, олар өте пунктуальный, олар креативный, и олардың айтатын нәрсесі бар деп ше. Өйткені мысалға андай ғой, дамыған елде өмір сүріп, мынандай орташа отбасыда өмір сүрген адам өмірде қатты
қиыншылық көрмеген болуы мүмкін да. Ал біз енді қандай отбасыдан шықсақ та, біз Қазақстан дамушы мемлекет болғандықтан біздің дүние танымымыз сәл басқашалау, сәл тереңдеу болады, өмірге көзқарасымыз ше. Сондықтан біздің историяларымыз шынымен өтетін, олар айтатын, вам есть что сказать, ребята деп ше. Соғы мен айтып жатқан нәрсе. Қазақтар жайлы жақсы ой қалыптасады. Қазақтар кім екенін біледі олар. И осылай хотя бы бір Қазақстан үшін көмегің тигені, вот мынандай нәрсе ғой, кішкентай нәрсе ғой, сол қуантады негізі. Бұл мақтан ой емес, шынымен де андай патриоттық сезім оянады іштен. Жалпы Найфа жайлы кеттік қой ақыры. Найфада қазақтар жайлы жақсы ой қалыптасқан дедіңіз. Жалпы Найфада 2 жыл оқыдыңыз. Қанша оқу ақысы қанша ол жақта? Оқу ақысы қанша төлеп оқыдыңыз? Ол жыл сайын негізі қосылып тұрады. Да. Иә, мен оқыған жылы 2 жылға қателеспесем $68,000 болды. Ол жерде несі кірмейді, андай бір кітаптар, оборудование деген сияқты бір-екі нәрселер кірмейді. Оның үстінен қосымша тағы да төлейсің оборудованияға. Иә, а так $68,000 болды 2 жылға. Мен түскен жылы. Мен артынан келген адамдар уже көбірек төледі. Жалпы Найфадағы бір апта қалай өтеді? Суббота-воскресеньесімен бірге. Найфада магистратураға барған болсаң немесе бакалавриатқа барсаң да примерно сондай. Бірінші жыл бойы бір апта былай сен универдің ішінде мұғаліммен бірге камераны ұстап түсіресің, иә, практика жүзінде түсіріп жүресің. Режиссура сабақтарына барған кезде режиссерский фидбэк дейді ғой, обратная связь аласың, иә. Сөйтіп, получается, теоретически, иә, кері байланыс, иә. Теорияны практиканы бір апта бойы үйренесің, апта соңы неге жібереді, түсірілімге жібереді. Не мұғаліммен бірге шығасың, воркшоп болады паркте, иә, немесе сендерді өздерінің локация табындар барында түсіріңдер деп қолдарыңа камера ұстатып командамен жібереді. Сондықтан бір жыл негізі шындайтын алғашқы семестрларда демалыс болған жоқ. Суббота-воскресенье. Иә, суббота-воскресенье. Каждый суббота-воскресенье түсіреміз, одан бөлек кәдімгі будний күні де түсіреміз. Сонымен андай ғой, бірінші күні барасың Найфаға, қолыңа камера ұстатады. Иә, ең арзан камералары, олардың біздегі нормальный тұратын бір $7,000 камералары болуы мүмкін, иә. Олар үшін ең арзан, самый дешевый, сол камераны қолыңа ұстатады, сонымен түсіріп бастайсың. Оны үйреніп жақсылап болғаннан кейін барып, уже сәл қымбатырақ камера береді, уже там условно там Red Komodo, да. Red Komodo әбден несін шығарып, там үйреніп алғаннан кейін полный неғат. Одан кейін барып уже Red V-Raptor береді, ол, по-моему, $80,000 ма тұратын ол камера. Уже одан либо Sony Venice салуға болады, если оператор болсаң. Ол одан да қымбат камера. То есть уровень бойынша ғой, сразу қымбат камера бермейді, конечно. Да. А так бірінші жылы каждый апта түсіресің. Даже суббота-воскресенье демалыссыз. Екінші жылы уже сәл екпінді баяулатасыңдар, в том плане, что уже азырақ жасайсыңдар, но қиынырақ нәрселер жасайсыңдар. Например, кәдімгі сериалды түсіретін NBC-дің студиясына жіберуі мүмкін, иә. Это Сейнфилд деген нелер бар, атақты Америкада. Бізде друзья қандай атақты болса, Америкаларда сондай атақты. Например, сол сериалды немесе біздің түнгі студия сияқты кешкі студияның біраз өте көп исторический выпусктарын түсірген сондай студияға алып барады. Сөйтіп сол жерде кәдімгі сериал түсіретін не болады, ол сол жерде түсіріп үйренесің. Енді өте үлкен, қиын, қымбат оборудованиемен жұмыс істеп үйренесің кәдімгідей. Екінші курста. Сосын одан кейін екінші курста сендерді уже полный метрдің сценарий бойынша қинайды, в смысле, андай үйретеді, одан кейін сендерден требовать етеді, онымен тапсырасың, оны не ғой енді минимум 90 бет, 120 бет жазасың, ол қиын ғой негізі, өте ұзақ уақыт алады ол нәрсе. Сонымен екінші жыл, получается, казалось бы, физически менее интенсивный бірінші жылдан көрі, бірақ психологически қиынырақ, потому что уже, видите, advanced уровень ғой. Вот. Примерно сонда 2 жыл. Солай тема. Иә. Күшті ғой. Андай 10 сағаттық правила дейтін білесіз ба? 10 сағатты толтырып тастайды дейінші оны. Иә, кстати, да, от души толтырып тастайды. Соған неге сенем. Анау білмеген адамдар болса, адам бір істе 10,000 сағатын жұмсаса, сол істе бір профи болады дейді ғой. Иә. И соны айтамын да, біз мысалға 10,000 сағат бізде 10 жылда толса, Найфада
бір жылда толып қалуы мүмкін дейсіз ғой. мүмкін. Сол үшін жаңа басында айтқан әңгіме ғой. Найфада мысалы 10 жыл Қазақстанда құртатын неңді сен 2 жылда толықтай, мысалға мен әлі сізден бұл сферада көп жүрсем де, осы видео саласында көп жүрсем де, мен жаңағы рэппен де әлі жұмыс істеген жоқпын, аримен де жұмыс істеген жоқпын деген сияқты ғой. Ал сіз бірінші курссыз уже сондай. Уже рэпқа түсірсіз. Бізде андай да, сен аласында FX3, любой съемка FX3-мен бара бересің ғой. Андай рэп демейсің, ари демейсің деген сияқты. Андай как будто уровеньді былай аттап кететін сияқтысың, біраз нәрсені попробовать етіп. Соны айтамын да. Енді сізге Найфа, Нью-Йорк фильм академия не берді? Нетворк больше берді ма, техникаңыз көп дамыды ма, әлде ойлау қабілетіңіз жақсарды ма? Найфа сізге не берді? Десең да деп па. Барлығы ғой. Шынымен, өйткені біріншіден мен былай сенем. Адам қай жерде болса да адамның өзіне байланысты деген нәрсеге шын көңілмен сенем. Өйткені сен бір жерге барған кезінде сен не аласың, сен соны ғана аласың. Басқа адамдар сенің миыңды ашып салып бермейді саған білімді. Басқа адамдар сенің қолыңнан жетектеп бар мына адамдармен таныс деп неғылмайды. Максимально алған адам алады. Және мен 2 жылда өз басым көңілім толып қайттым. Өйткені мен шынымен өте көп адамдармен таныстым. Мысалға шынымен менің достарым мен бірге сол кезде съемкада болған кім One Republic пен біраз нәрсе түсірді уже. Менің сол кезде мен съемкада бірге болған достарым неге Amazonның сериалдарын түсіріп жүр деген сияқты, Netflixтің сериалдарын түсіріп жүр, То есть өте үлкен продакшндарда. Мен достарым, например, Universalдың фильмінде қазір продюсер болып жұмыс жасап жүр. То есть это прям нереально нетворк алып қайттым. Я считаю, что мен андай удачливый болдым деп ойлаймын өзім бір жағынан, Екінші жағынан мен бүйтіп үйде отырған жоқпын 2 жыл бойы, Мен барып шынымен пахать еттім, грубо говоря. Сондықтан нетворкинг болды, шүкір оған. Одан кейін не жағынан, білім жағынан, Найфада негізі теорияға қатты фокус қоймайды. Бізде 2 жылдың ішінде бір ғана кино тану сабағы болды, Cinema Studies деген. Киноның былай общий тарихын үйретіп кетті, былай братья Люмьер, Эйзенштейн, анау деп былай обобщенно ол бір ғана семестр болды, и бірақ сабақ болды. Қалған сабақтардың барлығы практически сабақтар. Барлығы. То есть лекция деген нәрсе сол сабақта ғана болды, представляете? А бізде Қазақстанда білім қалай? Қазақстанда 90% лекция ғой, негізі тыңдап отырып қайтасың, практика өте аз. Вот мен сондықтан, так как практика жүзінде біраз нәрсе үйрендім шынымен. И мен өзімнің именно режиссураға, продюсирование, сценарный барлығын осы нәрселерге келген кезде мен өзім біліміме ешқандай не қоймаймын, күмән қоймаймын, шүкір. Өйткені максимально берді маған, мен максимально алдым. Осы жерде нәрсе жүрейінші. Мен бір кісі естідім да, Найфада ондай көп нәрсе үйретпейді деді. Ой, ол жетпейді дейді, сен жібереді деді. И қаншалықты, мен сізді қазір тыңдап отырсам ондай емес сияқты. Қаншалықты ол сондай, ол кісінің айтуындай? Во-первых, сіз вообще подкасттың басында айтып кеткеніңіздей, нужно уметь различать, сен қандай программаға бара жатсың. Есть программы 8 апталық. Это 2 айлық, да, грубо говоря. 1 апталық программа бар Найфада. Жарты жылдық программа бар, 1 жылдық бар, 1 жылдықтың да түрлері бар. То есть, и сен қандай уровеньді таңдайсың, мұғалімдер саған соған қарай относиться етеді. Сен өзің оңай программаға келген болсаң, олар сені бүйтіп сығып қинамайды, өйткені сен оңай программаға... сертификатын ұстатып жібереді. Сен сертификат алуға келген адамсың ғой өзі. Сол үшін олар, бұл әшейін, наверное, решил себя попробовать деп ойлайды да, и саған солай относиться етеді, во-первых, да. Біз прям магистратурада оқыдық 2 жыл бойы, 24 ай ровно жүрдік сол жақта. От и до, и бізден требовать етті, бізді сығып алды, бізге максимально берді да, бізде максимально требовать етті да. Сондықтан, и плюс андай да, магистратура, это степень ғой ол. Сен бір дәреже алып қайтасың, бакалавр, магистратура деген это же степень, а сертификат это другое, правильно? И так как саған уже ты магистр искусств деген нәрсе беретін болғандықтан, олар бізге айтатын, ребята, сендер мына дипломдан алған кездерінде сендер тура мен сияқты менің қасыма тұрып сабақ бере алатындай дәрежеде болу керексіңдер. Ал сендер мына түрлерінен болмайсыңдар, барлықтарыңа 3
барлықтарыңа екі мынау үй жұмысымен я не хочу, чтобы ты преподавал, так что құласаң құла деп қоятын бізге мұғалімдеріміз, например, иә. Өйткені найфада негізі найфаға түсу оңай, оқып шығу қиын. Өйткені ол қанша частный универ болса да, если сен качественно келмесе, олар сені құлатады, и олар айтады, да, ты, конечно, нам приносишь деньги, но если ты будешь путать нам, как бы портить нам репутацию, то ты нам не нужен дейді. Сенің ақшаң бізге бір тиынға керек емес, біздің репутациямызды құртсаң дейді. Мен өз басым көрдім, қаншама адамдарды шығарып жіберген. Біз өзіміз 14 адам болып бастадық, группада 4 адам болып бітірдік. Алғашқы составтан 4 адам жетті до конца. Қалған бәрі құлады, например. Бәрі құлады. Келесі семестрға қалып кетті, мүлдем шығып кетті, оңайырақ универге ауысып кетті деген сияқты ше. Сондықтан ол оңай емес, во-первых. Например, мен пример келтіргім келеді. Бізде бірінші семестрда бізде до того программа интенсивно, до того қиын болды, что айттым бағана апта соңдары түсіретінбіз деп, апта бойы күніге азаннан кешке дейін сабақ, апта соңдары съемкаға кетесің. И андай да 16 сағаттап, 20 сағаттап түсіресің. Мен шын құдай көріп тұр ғой, ұйықтап үлгермейтінбіз, и андай съемкалардың арасында жүгіріп жүріп душқа барып, короче, сондай болатын. Да уақыт болмайтын ғой ше. Мен помню, бір рет былай болды, то что біз пляжға съемкаға бардық. Мен келіп 4 сағат па ұйықтадым. Обратно келдім, ертесіне сабақ азанда қайтадым. Мен 4 сағат па ұйықтадым ше. Мен жылағанда шығарым. Соны 4 сағат па ұйықтадым, ертесіне сабаққа бардым. Сабақта отырып, бүйтіп қолымды ұстап қалсам, шашым бәрі құм ғой. Ана пляждан кейін ше душқа түсіп үлгермеген болса, мен ана жерде отырып жылағым келді ше. Бірақ бір жағынан шүкір дедім, өйткені сондай моменттар өту керек қой. Енді кәдімгідей ысылдық қой біз съемкада. Бірінші. И видите, то есть мынандай да, сондай условияға дейін жеткізеді бізді специально олар ше. Если сен степень алып жатсаң. Вот, это, во-первых. Кешірім сұраймын, түсіндім. Есть еще другой момент, какой мастер тебе попадется. Өйткені мен, например, магистратурада оқып жатқан подругам, менімен бірге оқыды, ол маған да келіп айтады, Насилия, что-то недовольна вообще качеством, сен қалай деп ше. Я говорю, обалденно. Я говорю, все супер. И оның мастері шынымен андай сәл біртүрлі тұғын мастері, біртүрлі әңгімелер айтатын. Андай менталитет сәл басқаша еді да. Ал маған шүкір, мне повезло. Менде, например, Оскарда жюри, именно режиссурадан еще главный жюрилардың бірі. Андай Оскарда әртүрлі номинацияны таңдайтын жюрилар бар ғой. Сондай әйел Эва Гордос деген апай бар тұғын. Вот реально уровеньдағы апай ше. Например, сол апай менде профессор болды. Дэвид Ньюман деген неде вот этот Star Trek деген бар, Звездные войныдың сериалы. Сол жақта ұзақ жылдар бойы жұмыс істеген, в общем, опытты нереально күшті мастерлар түсті маған. Мне крупно повезло. Это, во-первых. Во-вторых, например, ол Дэвид Ньюманға түскен адамдардың арасынан да айттым ғой, ала алған адамдар болды, ала алмаған адамдар болды. Өзіңе байланысты. Сондықтан өзің ала алмаған болсаң, то ренжіме. Я считаю. Найфада демекші соңғы сұрақ, найфа бойынша соңғы сұрақ. Қаскелеңде бізде қазір найфа ашылды ғой. Сол жайлы ойыңыз. Оқуға стоит, не стоит? Енді осы салаға барғысы келіп жатқан адамдар. Осы найфа жайлы сізден қазір білімді естіді да, Қаскелеңге түсу жағы қалай ойлайсыз? Ол жақта профессорлар бар ма? Мен да вот ашқан қызбен сөйлестім, вот ашылған кезінде недавно. Как сказать, мен бірінші өте қуаныштымын. Мне кажется, это классно, өйткені еще не просто найфа, креативный хаб ашылды емес па ол жерде, Алматыда. Ол күшті нәрсе, бізге керек нәрсе деп ойлаймын. Түсетін адамдарға просто ескертіп айтқым келетіндігі, дәл қазір ол жерде степень емес та, магистратура, бакалавр деген нәрсе жоқ. Ол жерде қазір годовое обучение, 1 жылдық программа. Получается, если сен 1 жылдық программаға барғың келсе, то смело, мне кажется, стоит абсолютно ақшаң болса түс деп ойлаймын. Өйткені найфаның білімі соған стоит. Ол жаққа мен естідім, маған пока что Қазақстаннан мұғалімдер алмаймыз, тек қана Америкадан шақырамыз деп айтты оқытушыларды. Егер шынымен сондай болатын болса, то это вообще супер. Егер сізге ұсынса? Что? Мұғалімдікке. Мұғалімдікке маған пока ұсынбайтын сияқты. В том плане, өйткені тек қана Америкадан шақырып жатырық деді, қазір мұғалімдерді, білмеймін. Вот мне кажется, шынымен сондай болса, күшті возможность сияқты адамдардың барғаны дұрыс деп ойлаймын өз басым.
оқығыларыңыз келсе смело барыңыздар, я советую. Жалпы айттық қой енді көріп жатқан кісілер, менің аудиториямда көбінесе мобилографтар, сол салада жүргендер, и мені көреді, олар да режиссер болғысы келеді, продюсер болғысы келеді. Менің контентім жалпы сол жайлы болғандықтан, жалпы мобилография көзқарасыңыз қалай ойлайсыз? Сол жақ соткеге, телефонға кино түсіруге бола ма, әлде жалпы сіздің субъективный мнениеңіз керек болады мобилография жайлы? Ну, мен мобилографияға өте жақсы қараймын. Мен Найфаға түспес бұрын, 4 жыл бұрын мен SMM-щик болып ұзақ уақыт жұмыс жасағам, SMM специалист болып. Получается, негізі SMM болған кезінде хочешь не хочешь мобилограф боласың ғой. Мен өзімді мобилограф болғам деп есептеймін кезінде, ең басында. Негізі Қазақстанда ол кезде 2017 жылдардан бастап ол кезде SMM деген сөзді особо білмейтін көп адам. Маған инстаграмщица деп айтатын жұмыста. Мен отельде жұмыс жасадым. И вот мен ең бірінші SMM-щиктардың бірімін Қазақстанда пайда болған. Ұзақ уақыт жұмыс жасадым, мобилографта болдым. И кейін вот режиссураға ауыстым. И я считаю, что это вполне возможно. То есть мобилографиядан кейін режиссураға келу. И андай адамдар, например, көп режиссерлар брезгать етеді ғой, мобилографияға былай бүйтіп жоғарыдан қарады. Мен ол нәрсеге түгелде қарсымын, өйткені мәселе ненің, вот как сказать, экранның размерінде емес мәселе. Размер не имеет значения. Размер не имеет значения. Жоқ, шынымен ғой, мысалға, сен просто вот үлкен экранға түсіресің, режиссер ретінде. Мобилограф тоже экранға түсіреді, просто поменьше экранға түсіреді. Это тоже визуал, это тоже сторителлинг, да? И просто вот я считаю, что сторителлинг, неважно қандай форматта, неважно қандай масштабта, это суть сол бір нәрсе емес па? Неге оны үйтіп қатты брезгать ететіндіктерін білмеймін. И мен, например, вертикальный контент түсіруге мен брезгать етпес едім өз басым. Уақытым болса, мен просто қазір уақытым жоқ. Уақытым болса, мен Инстаграмға да түсіріп берем, түсіргім келсе, түсірем, что тут такого? Қазір сізге мобилографтар лайк басып отыр. Деп комментарийлар, мобилографтар комментарий жазып кетіңіздер. Жоқ, хорошо, андай моментта сен мобилограф болып жүріп, білім алмай, сразу режиссер болып кете алмайсың, ол факт. Өйткені сен, например, киноязыкты білмейсің, сен ережелерді білмейсің, сен андай сразу ойбай мен кино түсірем, ойбай мынау Қазақстандағы алғашқы соткаға түсірілген полный метр болады деп шауып кете берудің де қажеті жоқ, бірінші үйрен сәл-сәл. Сен вот это сенің осы уақытқа дейінгі білімің сені осы уақытқа дейінгі дәрежеге алып келді. Сен дальше кеткің келсе, значит сен білмейтін бір нәрселер бар. Сол білімді алу керек та, и дальше смело, я считаю. Енді біздің подкасттың соңында сіз кеңес беретін кино. Мен қарауға кеңес беретін, да? Біз мысалға режиссер болғысы келетін немесе ұнайтын бір кісілерге, енді бір кісілер отыр ғой, мен болашағым мүмкін мен де әсел боламын деп ойлап жатқан қыздар болуы мүмкін, жігіттер болуы мүмкін. Сіз оларға қандай кеңес бересіз және көруге кеңес беретін 5 фильміңіз? Блин, 5 фильм, окей. Үшеуін айтсаңыз болады. Жоқ, в смысле, 5 аз десең, да, ладно. Так, «Гражданин Кейн», мен өте қатты жақсы көретін кинолардың бірі, черно-белый и ұзақ, бірақ көріңіздер, стоит того. Кезінде революция жасаған, киноязыкты революция жасаған кинолардың бірі. Потом өте қатты жақсы көремін Хичкоктың «Психосын». Прям мен айтып жеткізе алмаймын. И өте көп аспектілерін, өте көп факторларын қазір айтып үлгере алмаймын да. Оны өздеріңіз көріңіздер. «Психо», Хичкок. Одан кейін маған Грета Гервигтің «Лейди Бёрд» деген несі бар, киносы, по-моему, дебюті болу керек соның, андай режиссер ретінде. Сол кино, мысалға, ұнайды маған, білмеймін. Андай түсіндіре де алмаймын, не нәрсе ұнайтындығын. Қалғандарын ана екеуін түсіндіре алсам, бұны түсіндіре алмаймын, бірақ ұнайды, да. Потом так, төртіншісі, егер біз қазақстандық киноларды алатын болсақ, онда кімнің Ақан Сатаевтың «Адасқандар» деген киносын нужно пересмотреть, бірақ кезінде көрген кезімде маған өте қатты ұнаған «Адасқандар» деген киносы бар Ақан Сатаевтың. Обязательно көріңіздер. Бесіншісі, наверное, это будет так. Мен қазір біраз киноларды айтсам, ол просто андай мен өзім негізі мұсылманмын ғой, исламға сәл қарсы кинолар да бар да, то есть андай ислами құндылықтарға. Сондықтан айтқым келіп тұрған жоқ біразында. Өзімді фильтровать етіп тұрмын ғой.
Так, хорошо. Режиссерлар ғана көрсін дейсіз ғой. Режиссер болғысы келетін адамдар ғана көрсін деп па. Мен түсінбеуі мүмкін адамдар ол киноны қатты Қалай түсіну қабылдайтын? қиын, бірақ Малхолланд Драйв деп айтар едім. Дэвид Линчтің ұятсыздау кино, бірақ негізі режиссерлық тұрғыдан қарағанда керемет кино. Я режиссер ретінде көріңіздер. Так, и если ұнамаса, то маған ренжімеңіздер. Если ондай нәрсеге нелеріңіз шыдамайтын болса, лучше қарамай ақ қойыңыздар, сразу айтайын, иә, сәл 18+. Режиссер болғалы тоже киноларды бұрын көрген киноларын вообще басқаша көретін болыппын. Типа режиссерлық көзқарас деген шамалы. И мен де кеңес беремін, егер режиссер болғысы келетін адамдар, мен қазір енді кинолар көріп жүрмін, андай вообще басқа ракурспен. Біріншіден білім алыңыздар, екіншіден жасаңыздар, сол білімді қолданыңыздар. Өйткені мен ойлаймын, как сказать, например, даже сен қазақша бір нәрсе жазған кезде, сен если қате жазсаң, болмайды ғой, иә? Тура сол сияқты киноның да өзінің тілі бар, негізі. И оны құрметтеу керек, киноның тілін. Сондықтан былай қалай болсын солай түсірілген нәрселер ұнамайды мен өз басыма. Егер сен шынымен андай деніңді қойып, иә, режиссер болғың келсе, онда кәдімгідей үйрен деп ойлаймын, иә. Сондықтан білім ал және жаса. Рахмет үлкен. Негізі ше, қазір бізде подкаст көп айтылатын әңгімелер қалып қойды негізі. Сізбен, наверное, келесіде тағы да қонақ қылып шақырсақ, ол жайлы сөйлессек. Мысалға мен сізбен сөйлескім келіп жатыр. Гендерлік мәселе, режиссурадағы. Негізі айтылу керек нәрсе деп ойлаймын. Мысалға Қазақстандағы кино жайлы вообще сөйлеспедік. Мен сол жайлы сізбен сөйлескім келген. Негізі Қазақстандағы кино шығармашылық, оның не дейді, адамның шығармашылықтан жанып кетуі дейді ғой, burn out деп айтамын. Вот сол жайлы сізбен больше сөйлескім келген. Найфаны енді бит шығып кеттік. Негізі айтатын нәрсе өте көп деп ойлаймын. Жалпы айтатын нәрсе негізі көп қалып кетті. Құдай қаласа келесінде, мысалы сіздің қазір осындай білмей не істеп жүргеніңіз адамдарға қызық деп ойлаймын. Қайдасыз жалпы? Сіз қайдасыз? Застрялывша бітеді. Қасында отырмын ғой дейтін. Жалпы сіздің мақсатыңызды да естідім. Ол жақта жұмыс істеуіңізде де. И, наверное, бізде екінші выпуск болады деп ойлаймын. Және бұл выпусктан кейін адамдар көріп жатқан адамдар, сіздер бұл кісіден не үйренгілеріңіз келеді, не сұрағыларыңыз келеді, сұрақтарыңызды жазып кетсеңіздер, келесі выпускта біз осы кісіден сұрайтын боламыз. Айтпақшы, көріп жатқан адамдарға не береміз? Бір нәрсе беру керек еді. Петличка ойнатайын ба әлде? Айтпақшы, бізде енді мен өзімен бірге алып келмеппін. Бірінші выпуск болғаннан кейін көріп жатқан адамдардың арасынан Holy Land петличкасын естігенге тұрып, комментарий жазған адамдардың ішінде бір адамға осындай өзінің атымнан сыйлық бергім келіп жатыр. Holy Land M2S петличкасы. Сол үшін енді бұл біздің тарапымыздан жай сіздерге ықыласымыз деп же. Сол үшін комментарий жазыңыздар, лайк басыңыздар, каналға тіркеліп қойыңыздар. Алда уақытта осындай пайдалы подкасттар, интервьюлар болады деген ойдам. Бүгін интервью да болды, подкаст та болды, айтылатын мәселелер әлі көп. Сол үшін келесі выпускта күтіңіздер. Барлығыңызға, сізге келгеніңізге рахмет. Құдай қаласа. Рахмет. Келесінде тағы келесіз ғой? Да, комментарийға жазыңыздар, а то мені шақырмай қояды. Точно жазыңыздар, мені шақырсын. Please. Все, рахмет сізге. Рахмет. Спасибо.